Баянауыл ауданында жас кәсіпкер қымыз өндірісін қолға алды. Ол мемлекеттік бағдарламаға қатысып, азын-аулақ қаржыға сауын аппараты мен күбі пісетін құрылғы алған. Кезінде әкесі бастап берген мал шаруашылығын дамытуға кіріскен. Ернар Қалымбек Баянауыл қымызы деген бренд қалыптастырсам деп армандайды. Ернар Қалымбектің ата қонысы бұл. Бүгінгі күні төрт түлігін түлетіп, түтінін түтетіп отыр. Шаруаның тізгінін ұстауға жастайынан әкесі баулыпты. Ерінбей еңбек еткен адамға мал көлгөсір табыс көзі дейді ол. Былтыр жылқы фермасын құрған. Ал кәсібін бастау үшін мемлекеттік бағдарламаға қатысыпты. Қазіргі таңда бизнес бастау деген бағдарлама грантын ұтып, 1 200 000 қаржылай ақша соған бие сауатын аппаратты алдық. Сауатын аппарат, пісетін аппарат. Сол қазіргі таңда Баянауыл ауданын қымызбен қамтып отырмыз. Қымызды бабына келтіру үшін әр 2 сағат сайын пісіп отыру керек. Алынған құрылғылар жұмысты біршама жеңілдеткен. Ұлттық сусынға сұраныс көп. Жас жігітті осының өзі қанаттандыра түсті. Биыл алла жаса 30 бие сауамыз деп отырмыз. Қымызымыз өте сұранысқа ие. Жаңа Баянауыл қымызы деген жаңа бутылкамен, этикеткамен шығарамыз. Астанаға көп сұрайды. Астана қаласына, Қарағанды қаласына, Ақтауға да шөп жібереміз. Былтыр облыс көлемінде бизнес бастау жобасы аясында 443 грант берілген екен. Қайтарымсыз қаржыны ауыл тұрғындары көбіне мал мен құс өсіруге алады. Өткен жылы Баянауылдана 30 грант берілген болатын. Көбінесе берілген гранттар ауыл шаруашылығына, және де осы сүт өнімдерін, ірі мал өнімдерін өндеу бойынша кәсіпті ашу бойынша берілген. Қайтарымсыз грантпен кәсіп ашқан Ернар Қалымбек 15 биеден күніне 50 литр сүт сауыпты. Қымыздан мол табыс тапқан ол жаңа маусымда сауын бие санын 2 есе көбейтіп, қосымша құрылғылар алуды жоспарлап отыр. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Қошқарбаев, 24 KZ, Павлодар облысы.